Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен балаларға қандай тосынсый жасағанымды көрсеткім келеді, яғни ол шоколадтағы құлпынай. Барлық құлпынайды жақсылап тұрып жуып аламыз. Менде каналымда қалай жуу керек екені бар. Кейін оны осылай қағаз сүлгімен әрбіреуін жеке-жеке суын сіңіріп құрғатып аламыз. Кейін шоколадты буда осылай жібітіп аламыз. Анда-санда шоколадымызды араластырып тұрамыз және сұйық май құйып қоямыз. Мен шамамен 2 ас қасық қостым. Тура мөлшерін сипаттамаға жазып қоямын. Барлығын біркелкі етіп массаға араластырып алуымыз қажет болады. Сүтті шоколадпен қоса мен ақ шоколадты да осылай ерітіп алдым. Шамалы суыған соң ыңғайлы жіңішке ыдысқа құйып аламыз. Мен бокалдыға құйдым. Жақсылап кеткен құлпынайларымызды алып, мен шпажка ешқандай таяқшаларды қолданбадым. Осылай барлық шөптерін жинап алып, шоколадқа малып, бірнеше мәрте малып алып, осылай пергамент қағаздың үстіне қойып отырдым. Шоколадқа біз сұйық майды көп қоспаймыз, өйткені шоколадымыз қатпайды. Міне құлпынайды сіздерге тура көрсеткім келеді. Шоколадымыз қалың болып, жағылмаған, біркелкі. Міндетті түрде жасап көріңіздер, балаларға өте ұнайды. Келесі видеоны жоғалтып алмас үшін подписка жасап, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Лайк, коммент сізден күтемін. Рахмет.